Ассалаумағалейкум ағайын. Мен шамамен сол бір 2 ай ма екен, содан бір көбірек уақыт бұрын ба мынандай затты іше бастадым. Бұл йод. Және бұның пайдасын көрдім. Өткен жолы осындай бір видео жолдаған Нұржанға. Пайдасын айттым. Бірақ одан кейін тіпті қызық болды. Осы сол 1,5 ай дегенде бір кезде белім ауыра бастады. Енді соған ғой, бұл не, бұл қалай, осының жаңағы себебінен бе, қандай болды деп. Нұржан айтты, әбден мүмкін деді. Бұрыннан ауырып жүрген бір ауруларың болса, солар аз-маз қозады деді. Шынында да бала кезден менің пиелонефритім бар, созылмалы ауру. Сол бел ауырды, бүйрек ауырды. Содан енді жаңағы йодтың мөлшерін азайтпайын ба кішкене? Нұржанның кеңесімен сәл азайтып, сол бұрынғының жартысын іше бастадым. Содан қойып келе жатыр. Бірақ бір қызық байқағаным бар. Йодтың әсері бәрі бар, яғни күш қосылды, тамақ жақсы қорытылады, іш қату деген атымен затымен жоқ. Енді бұның мөлшерін азайтқаннан кейін қант жей бастадым қызыға. Сол тәтті керек болды. Нұржан өзінің лекциясында айтқан, митохондрияларға йод керек. Йод таппаған кезде олар қант жей бастайды. Жаңағы өзінің керек затын, энергиясын жасап шығару үшін оларға қант керек деп. Содан қайтейін. Енді йод жаңағы мөлшерін өсіру керек, бұрынғысына апару керек. Бел ауырған қойды. Яғни бәрі жазылып, емделіп, бәрі дұрыс болып жатыр. Сондықтан кеңесім сол, осыны іше беріңіздер. Ауырған, ауырмағанға қарай, қарамай іше беру керек. Оның зиянынан пайдасы 1000 есе көп. Соны естеріңізге алыңыздар. Аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Бұл мақала академик Тұрлыбековпен бірге дайындалған, қазір сізге оқып шығайық бұны. Алла тағала адам баласы мен барлық тіршілік иелерін емдеу үшін бағдарламалаған және сіз білмеген сенсациялық жалғыз элемент ол йод. Бірінші, йод ағзаға түскенде зиянды бактерияны тапса, зиянды екенін танып өлтіреді, ал пайдалы бактерияны тапқанда оған тиіспейді. Йодта өзге бөтен деген бағдарлама бар. Екінші, йод ағзаға түскенде кез келген вирусты танып өлтіре бастайды. Үшінші, йод ағзаға түскен кезде паразиттерді танып, оларға шабуыл жасап, оларды да өлтіреді. Төртінші, йод ағзаға түскенде ауруларды бірсыпыралы сканерлейді ағзадағы. Алдымен ең қатты зақымдаған мүшелерді анықтап, сол мүшелерден емдеуді бастайды да, кейіндерін кейінге қалдырады. Кезекпен емдейді. Бұл кезде йод адамға белгі ретінде сол мүшелердің қысқа уақытқа ауырсуын тудырады, сәл ғана. Йодтың бұл ерекше сканерлеу қасиеті шынында да таңғалдырады. Бесінші, йод ағзаға түскенде тек тірі ғана емес, сонымен қатар жансыз патогендерді, мысалы хлор, фтор және бром сияқты токсиндермен басқа да зиянды заттарды танып, оларды химиялық жолмен ыдырата бастайды. Содан кейін осы токсиндерді лимфа жүйесі тер және зәр арқылы сыртқа шығарады. Егер йод ағзадағы токсиндердің құрылымын бұза алмаса, оны орап алып, лимфа жүйесі тер және зәр арқылы сыртқа шығарады. Бұл процесс хелатация деп аталады. Хеле деген сөз гректің тілінен келген қысқыш деген мағына білдіреді. Жетінші, йод ағзаға түскенде үмітсіз жасушаларды анықтап, оларды қалпына келтіре алмайтынын түсінген жағдайда йод сол ауру жасушаларды өздігінен жойылуға бағдарламалайды. Бұл апоптоз деп аталады. Апоптоз не екенін түсіндірейік. Апоптоз ол жасушаның бағдарламаланған өлімі. Нәтижесінде жасуша плазмалық мембранамен шектелген жеке апоптоздық бөлшектерге ыдырайды. Қаза тапқан жасушаның фрагменттері әдетте макрофагтар немесе көршілес жасушалармен өте тез, орта есеппен 90 минут ішінде фагоцитозға ұшырайды. Қабыну реакциясы дамымайды. Сегізінші қасиет. Біздің йод, яғни йод және біздің наноиодымыз ағзада 1,5 сағат қана жұмыс жасайды, сөйтіп 24 сағаттың ішінде денеден зәр арқылы шығып кетеді. Яғни ағзамызда йод жиналмайды. Тоғызыншы, адамның барлық
қаны әрбір 17 минут сайын қалқанша без арқылы өтеді. Қалқанша без орысша щитовидка дейді. Егер қалқанша безде жеткілікті мөлшерде бейгормондық йод болса, гормондық йод ол Т3, Т4 йод молекулалары бар гормондар аталады, Т3, Т4 деп. Бірақ одан да тыс бөлек йод бар болу керек қалқанша безде. Соны айтады. 17 минут сайын қалқанша без арқылы өтеді қаны. Егер қалқанша безінде жеткілікті мөлшерде бейгормондық йод болса, онда ол адамның қанын залалсыздандырады және қандағы вирустар нанойодпен жанасқан кейін 90 секунд ішінде өледі. Йодты қамтитын гормондар бұл Т3 және Т4 гормондар. Т3 және Т4 гормондары үшін қандай йод керек болса, бейгормондық йод үшін де біздің мынандай йодымыз тұтынылса болады. 10-шы қасиет. Адам жеткілікті мөлшерде йодты тұтынған жағдайда йод әрбір жасушадағы митохондриялардың көбейіп тіршілік етуіне көмектеседі. Сіз интернеттен оқыңыз митохондрия деген не. Бұл олардың АТФ өндіруін керекті мөлшерде сақтайды және болашақта адамда қант диабеті мен қатерлі ісік ауруларын пайда болуына жол бермейді. АТФ дегеніміз не? Ол аденозин трифосфат. Тірі организмдер жасушаларындағы энергия алмасуда маңызды рөл атқаратын нуклеозид трифосфат заты. Бұл тірі жүйелерде болатын барлық биохимиялық процестер үшін универсалды энергия көзі. Яғни бізде АТФ аз болса, қант диабеті пайда болады және қатерлі ісік пайда болады. 11-ші қасиет. Йод ДНК деңгейінде жұмыс істейді. Егер ДНКда соның ішінде генетикалық аурулар болса, онда йод ДНКны қайта бағдарламалайды және оның ақауларын түзейді. Осылайша йод генетикалық, яғни тұқым қуалаушы ауруларды емдейді. 12-ші қасиет. Йод токсиндер мен патогендерді жоюдың оңтайлы жолын табуға бағдарланған. Егер жоюға арналған молекулалар өте үлкен болса, яғни жаман заттар, онда олар асқазаннан құсу арқылы, егер болмаса сәл кіші болса ол молекулалар, онда тыныс алу жолдарынан шырыштық қабаты арқылы, яғни муколитикалық немесе қақыр түсіру арқылы, және молекулалар одан да кіші болса, онда термен және зәрмен сыртқа шығарады. Йодтың сондай қасиеті бар. 13-ші қасиет, егер адамның иммунитеті бұзылып қауіпті вирустарды танымаса, онда қайтадан сол ДНК-дағы кодты түзеу арқылы йод осы патогендерді тануға үйретеді ағзаны. 14-ші қасиет, егер адамның иммунитеті барлық организмдер мен жасушаларды зиянды деп қабылдап оларға шабуыл жасай бастаса, онда йод иммунитетті қалыпты жағдайға келтіріп, мол цитокиндік дауылды тоқтатады. Цитокиндік дауыл дегеніміз не? Ол гиперцитокинемия, иммундық жүйенің өте тез көбейіп, Т жасушаларының, макрофагтардың және табиғи киллерлердің белсенділігінің артуымен сипатталанатын әртүрлі қабыну цитокиндері мен химиялық медиаторлардың қорғаныс жасушаларымен бөлінумен сипатталатын потенциалды өлімге әкелетін реакция. Мысалы, коронавирус пандемиясында кезінде көптеген адамдар дәл осы цитокиндік дауылдан қайтыс болған. Яғни адамның иммунитеті өте күшті, адамды өлтіруге де күші бар оның. 15-ші қасиет, ол йод бұл жоғарғы күшпен бағдарламаланған иммунитетті түзетуші, яғни иммунитет түзейді. Иммунитетті ынталандырушы, яғни иммунитетіңіз әлсіз болса, оны жігерлендіретін зат. Және иммунитетті модуляциядан өткізетін ерекше құрал. Яғни бұзылған иммунитет жүйесін орнына келтіреді. Міне осы йодтың барлық қасиеті біздің нанойодымызда бар. Нанойодымызды сатып алу үшін біздің телеграм номерімізге хабарласыңыздар. +7 777 055 44 00. Болмаса басқа желістерден табу үшін www.yod.kz сайтымызға барсаңыз бүкіл адрестерін табасыз. Біздің нанойодты тұтынуға 7 себеп. Ең біріншісі, біздің нанойод жапониялық балдырдан жасалынған, яғни табиғи өнім. Екінші себеп, бұл қазақстандық 100% өнімі. Үшінші себеп, атақты ғалымдардың жемісі болып табылады. Шарманов академигіміз, одан кейін профессор Синявский және Тұрлыбеков құрметті академиктің ғылыми жемісі болып табылады. Төртінші себеп, біздің нанойод ағзаға ең жеңіл йод болып табылады.
басқа бәсекеге түскен дәрмектер өте белсенді адамның ағзасына ауыр тиюі мүмкін. Бесінші себеп, біздің нанойод нарықта 24 жыл бойы сынақтан өтті. Жетінші себеп, біз диабет, подагра, артрит, аутизм, әртүрлі ауырларды емдеген тәжірибеміз бар. Сол себептен біздің сайттан болмаса телефоннан нанойодты тапсырыс беріп алыңыз. Құрметті ағайын, нанойодты бізден сатып алу үшін телеграм арқылы мына телефонға хабарласасыз: +7 777 055 44 00. Болмаса сайтымызға кіріп аласыз: www.yod.kz. Тек осы жерде ғана нанойод сатылады. Біз басқа банкілердің дүкендерінде сатпаймыз. Тек мен айтқан жерлерде ғана сатамыз. Егер де тапсырыс берем десеңіз, телеграмға хабарласасыз, мең-шейін жайыңызды аламыз, телефоныңызды аламыз. Сол телефонға Каспий болмаса халық арқылы счет жібереміз. Сіз сол счетты төлейсіз да, сіз берген адреске тегін жеткізіп береміз. Егер сіз Қазақстанда тұратын болсаңыз, жеткізу тегін. Егер шетелде тұратын болсаңыз, жолын бөлек төлейсіз. Сұрақтарыңыз болса, осы телеграм нөміріне хабарласып жазыңыздар: +7 777 055 44 00.